болса, жыр қырана, соғырып салма сөз шығыры, жырау, сазгер, қазақ қалқының бірегейі Кенен Әзірбаев өмірін өлеңмен өрнектеп кетті. Оның әрбір әні өмірінің шежіресі. Кенен 13 жасында халықты елең еткізіп, Боз торғай әнін шырқап, боз даланың боз торғайы атанды. Жасымнан ән үйреттім шөбіріме, ән шырқайды шетінен немеремде. Ұл қыздарым шөбірім әнші болса, армансыз бұл дүниеден жөнелімбе. Thank you.
өнер ағып жатқан бұлақ, ғылым жалып тұрған шырақ деп халқымыз тегін айтпаған болар. Дұрыс айтасың, өнер адамның ойындағы құдіретті күш. Өнер арқылы әр қашанда биік шыңдарды бағындырамыз. Оған дәлел біздің ел орталық. Иә, балаларды өнерге, білімге, шығармашылыққа, спортқа баулитын нағыз өнер ордасы. Олай болса, мектеп олимпиадаларын және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталықтың жетістіктеріне қысқаша шолу өтсек, экранға назар аударайық. Мектеп олимпиадаларын және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталық 85 жылдан аса Қазақстан Республикасындағы білім беру кеңістігінде өзінің орнын нақты айқындап алды. 1938 жылдың сәуір айында пионер үйі ашылды. 85 жылдық тарихы бар пионер үйі үлкен облыстық орталыққа айналды. Қазіргі таңда облыстық орталықта 34 үйірме шығармашылық тұрғыда жұмыс жасап, қосымша білім беру жүйесі түрлі бағыттар бойынша дамуда. Әдістемелік бөлім орталықтағы оқу тәрбие жұмысын әдістемелік негізде басқарудың негізгі саласы. Озық тәжірибелерді тарату және тәжірибе алмасу мақсатында аудандық қосымша білім беру ұйымдарында семинар, практикумдар, ғылыми тәжірибелік конференциялар жоспарлайды. Шеберлік сыныптары және шығармашылық шеберханалар ұйымдастырады. Әдістемелік бөлімде психологиялық қызмет жұмысы, ерекше білім беруді қажет ететін балалармен психологиялық қызметтің жұмысы, табыс мектебі, балалар қоғамдық қабылдау орнының жұмысы, ұшқыр ой алаңы, Жамбыл облысы Жасұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымының жұмысы, көшбасшылар мектебі, IT сыныбы, технопарк жұмысы, жастарбас әскери патриоттық үйірмесі және кітапхананың жұмысы қарастырылған. Балалар шығармашылығы және спорт бөлімінде жұмыстың әлеуметтік педагогикалық моделі енгізілген. Бөлімде мерей көркем сурет мектебі, шахмат, туризм, футбол, волейбол үйірмелері жұмыс жасайды. Балаларды дамыту және лингвистика бөлімі балалардың дене, интеллектуалды және үйлесімді дамуын қамтамасыз ете отырып, мектепке дейінгі оқушыларға арналған халық білімі жүйесінде мектепке дайындауда маңызды қызмет атқарады. Сонымен қатар, бөлімде тілдер әлемі, қызықты математика үйірмелері білім алушылардың танымдығы мен шығармашылығында тұрақты қажеттіліктерге қол жеткізіп, қабілеттерін іске асыруға бағытталған. Бұқаралық бөлімінің жұмысының нәтижелі көрінісі облыстық іс-шаралардың және байқаулардың өткізілуін ұйымдастыру, облыстық көлемде өткізілетін іс-шараларды жоспарлау, сценарийлерін жазу, дайындық жұмыстарын жүргізу, кейіпкерлер мен жүргізушілерді жеке дайындау, сондай-ақ бөлімде жас жүргізушілерді даярлау мақсатында Сырлы сөз студиясы қызмет атқарады. Музыкалық-эстетикалық бөлімде Бозторғай үлгілі ән би ансамблі, хореография, баян, домбыра, жетіген, қобыз, вокал, хор, шертер, драма үйірмелері жұмыс жасайды. Жастарды өнерге баулу мақсатында 1974 жылы құрылған халықтық қазіргі таңда құрамында 400-ге жуық мүшесі бар тек қана біздің облысымызға ғана емес. Алыс жақын шетелдерге де танымал Бозторғай үлгілі ән би ансамбліне 50 жыл толмақ. Бұл ансамбль үнемі жүлделі орындағы ие болып, сан рет облысымыздың мәртебесін көтерген. Бозторғай ансамблінің өнерпаздары халықаралық, республикалық, қалалық, облыстық іс-шараларға қатысып, Жамбыл облысы әкімі және Қазақстан Республикасының президентінің қайырымдылық шараларына белсене атсалысады. Жыл өткен сайын орталықтың үйірмелеріне қатысуға ата-аналар, оқушылар тарапынан сұраныстар көбеюде. Демек, бұл әлемдік білім беру кеңістігінде тұлға мен қоғамның сұранысының қанағаттандыратын орталық болып қала бермек. Мектеп олимпиадалары және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталық өз тұрғындары, заңдары, дәстүрлері, қуаныш пен жеңістері бар балалық шақтың кішкентай өлкесі. Қонақтар, өздеріңіз көргендей, нағыз талантты бүлдіршіндер тек біздің
тұрсың орталықта? Ендеше, Бозторғай үлгілі ән би ансамблінің биікке самғаған Бозторғай атты есеп беру концертіне қош келдіңіздер! Құрметті қонақтар, бүгінгі мереке қарсаңында балаларға ізгі ниетін білдіру үшін сахна төріне Тараз қалалық ардагерлер кеңесі төрағасы Әбдікешова Күләш Амедия қызын және мектеп олимпиадаларын және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталықтың директоры Ертуғанова Балдай Тулен қызын шақырамыз. Біздің болашағымыз балалар десек, бүгін үлкен мейрам, мінекей осы Тараз қалалық ардагерлерінің 50 мыңдай ардагеріміз бар. Барлығының атынан сіздерді шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Міне осы мерекеге сәйкес бүгін өзінің 85 жылдық тарихы бар. Біздің Жамбыл облысында да 85 жыл толып отыр Жамбыл облысының құрылғанына. Соған арнайы бүгін үлкен мереке қарсаңында мектеп олимпиадалары және мектептен тыс шығармашылық байқаулар орталығының концерті саймасай келіп отыр екен. Сондықтан мінекей барлық осы залда отырған ата-аналар балалары қатысып жүрген жақсы білесіздер, орталықтың қаншама көп жұмыстар атқарып жатқанын. Біз баяғыдан областной детско-юношеский центр дедік, дворец пионеров дедік, сол кезден білетінбіз. Қазір мінекей аты да өзгеріп, заты да өзгеріп, мінекей үлкен балаларды неше түрлі шығармашылық, творчестволық шығармашылыққа баулып отыр. 34 үйірме мінекей неше сан түрлі балаларымызға жаңалықтарды үйретеді. Техниканы, спортты және мәдениетті үйретуге үлкен ат үйірме не болып отыр, орталық болып отыр. Сондықтан мінекей Балдай Төленқызы басқаратын барлық ұжымды шын жүректен құттықтай отырып, алдағы уақытта да осы өнерлерін, балалардың өнері шыңдала берсін. Педагогикалық коллективке, сіздердің ұжымдарыңызға үлкен творчестволық табыстар тілейміз. Шаршамаңыздар, талмаңыздар, балаларымыз міне қанаттары қатайып, үлкен азамат болып осы барлық өздері егемен Қазақстанымыздың азаматтары болып өсе берсін. Мінекей ата-аналарға да үлкен табыстар, денсаулық тілегім келеді. Ал құрметті қонақтар, құрметті ата-аналар, біздің орталықтың бүгінгі есеп беру концертіне қош келдіңіздер. Сонымен қатар бүгін өзіміздің бүлдіршіндерді, балаларымызды бүгінгі халықаралық балалар қорғау күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашанда біздің балаларымыз қанаттары талмай, Бозторғай құсап биікке самғай берсін дегім келеді. Сонымен ұстаздарға үлкен сабырлық және табыс тілеймін. Басқарма білім Жамбыл облысы білім әкімдігінің білім басқармасының атынан құттықтаймын. Құрметтеріңізге көп рахмет. Ендеше марапаттау рәсімін бастауға рұқсат етіңіздер. Жамбыл облысы әкімдігінің білім басқармасы, құрмет грамотасы, қосымша білім беру саласында мұрға қосқан зор үлесі, өскелең ұрпаққа өнегелі тәрбие мен сапалы білім берудегі жоғары жетістіктері мен шеберлігі үшін Саттерова Лаура Әуесхановна марапатталады. Акбаров Руслан Аскаралиевич марапатталады. Дәл осындай құрмет грамотасымен Аманкулова Ләззат Серікбаевна марапатталады.
марапатталады. Ардагерлер ұйымы Жамбыл облыстық филиалы құрмет грамотасы Қазақстан Республикасының білім беру жүйесін дамытуға және өскелең ұрпаққа тәрбие мен білім берудегі қол жеткізген табыстары үшін Қожанов Айдос Жанкеұлы марапатталады. Қоғамдық бірлестігінің Тараз қалалық филиалы. Алғыс хат. Жамбыл облысы әкімдігі білім басқармасының мектеп олимпиадаларын және мектептен тыс іс-шараларды өткізетін облыстық орталық ұжымына жасөспірімдер мен балаларға саналы тәрбие, сапалы білім бергені және Тараз қалалық ардагерлер кеңесінің ұйымдастырған іс-шараларына белсенділікпен қатысып, қолдағандарыңыз үшін алғыс білдіреді. Облыстық орталық ұжымына шығармашылық табыс, шәкірттеріңіз өнер биігінен көрінуіне тілектестік білдіремін. Ізгі ниетпен Тараз қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Әбдікешева. Тараз қалалық ардагерлер кеңесінің атынан алғыс хат жолдаймыз. Алдағы уақытта да шаршамай, талмай еңбек ете білейік деп сенемін. Жылы лебізіңізге көп-көп рахмет! Алғыс мерекелік концертімізді бастаймыз! Thank you.
балаларға өнер көрсеткен думанды мереке бимен Боз торғай үлгілі әнби ансамбльдің жоғарғы топ бишілері жетекшісі Хужанов Айдос Жанкеуы. Біз әлемнің жолашарымыз орындайтын көңілді балалар хоры жетекшісі Есіпбаева Бибігүл бейбіт қызы. Нұрын төккен әлеміне, не деген көркем әлеміне. Әдемімді таусылмайнын, жерімді сүйіп жасырмайнын. Әрбір адам бақытты болсын, қуанышқа толы болсын. Бір әлемнің Thank you.
Наурыз көк, қазақ бие орындайтын Бозторғай үлгілі әнбей ансамблінің кіші топ білдіршіндері. Жетекшісі Ақпаров Руслан. Yeah.
қару жарық үшін қажеттен. Айналдыңнан қорқап кезгеттен жеттен. Біз жоқ жердің бәрі дейін, бұл сандыраулар мұққа өлемде. Еркіндіктің бәріне, оны көрмегесін, бәріне бұл әріптердің. Сәрі кердің, мен әріптердің көрген әрі сені, мәрім деймі сені бар нәрсені. Еш күтімі және тағер деймі, біз үшін бұны бәрі деймі. Көп сұрланды бұл түтінен, бәрі әлі бір түтінде, бәрі өлуде біртінде, бірақ 7 миллиард бүтінде. Бәріне, 7 миллиард бүтінде. Бәріне, 7 миллиард бүтінде. Бәріне, 7 миллиард бүтінде. Бәріне, тек мұндай сезге ұшу үшін. Бәріне, тек үстімде, махаббат үшінде. Thank you.
әншілері Аманкулова Ләззат, Саттерова Лаура, қабыл алыңыздар. Thank you.
Ұстаз деген
әртістеріміздің өнерін тарту етеміз. Қабыл алыңыздар! Алдарыңызда ұлт аспаптар оркестрінің орындауында күй.
Айбол Құдайбергеновтың күйі, Көне Тарас күмбірі, дирижері Көртебаев Терехан Амантайұлы. Ана әні орындайтын вокалды топ. Жетекшісі Сейітхан Қанар Сарпбекұлы. Айызы толып мен үшін, аямай нәзік дерсін. Жақсан кейде ерсін, ана, ана. Күмінің ерте жарысын, өтімен өші ағысын. Келгіна мені қамшын, ана, ана. Құсы құшынан менен, бізден бұл жылы деген. Круче всех, круче всех, он тебя.
они изменились в лице. Вот тут свеж! Ничего себе, ничего себе! Покажи им всем, покажи им всем! Покажи! Кто тут свеж? Нет, ну кто тут свеж? Ничего себе! Покажи им всем, что ты чувствуешь! Чувство, когда ты на волне. То самое чувство, когда ты кручишься.
қыздар. Oh.
орындаушы Қадыр Іңкәр, жетекшісі Қожанов Айдос Жанкеұлы. Қабыл алыңыздар. Imagination.
орындау күйі. Орындайтын жетігеншілер ансамблі. Жетекшісі Сабалиева Гүлмира бимен көркемдейтін Бозторғай үлгілі әнби ансамблінің бишлері.
болашағы біз елдің әні, орындайтын көңілді балалар хоры. Жетекшісі Несіпбаева Бибігүл. Bye.